Бүгін халықаралық студенттер күні. Атаулы датаға орай Шымкент шаһарында жоғары оқу орындарының білім алушылары арасында өткен Smart Student сайысының жеңімпаздары марапатталды. Мерекелік шара жайлы толығырақ әріптесім дайындаған сюжетте. 17 қарашада әлем халқы студенттер күнін атап өтеді. Қазір халықаралық студенттер күні жастық шақ, романтика және сауық сайраммен байланысты болғанмен, оның тарихы тереңде жатыр. Осы мерекеде Шымкент университеттеріндегі өзін-өзі басқару ұйымдары қатысқан Smart Student сайысының жеңімпаздарын марапаттау рәсімі өтті. Іс-шараны қалалық ішкі саясат және жастар істері жөніндегі басқармасының тапсырысы бойынша G38 жастар көшбасшыларының қоры ұйымдастырған. Салтанатты марапаттау рәсімі Астанадан ғылым және жоғары білім министрінің кеңесшісі де қатысты. Ең біріншіден осы күні 17 қараша халықаралық студенттер күні мен Шымкенттемін, сондықтан Шымкент жастарында ерекше құттықтап келіп, сондай форум өзі басқару форумы өте актуалды сондай тақырып, я очень рада оказаться именно здесь сегодня, в Шымкенте, потому что Шымкент это один из крупных мегаполисов, густонаселенных, молодежных, где очень активные такие патриотичные ребята. Эко-челленджді бастағанбыз. Именно Шымкент жастары бірінші қолдап, бірінші Павлодарға эстафета жіберіп. Здесь все 8 университетов Шымкента объединились и проводили Эко-студент КСЭД. Сайыста Шымкенттегі 9 жоғарғы оқу орындарының студенттері өздерінің интеллект қабілеттерін көрсетті. Студенттердің білімдері жан-жақты сыналды, олар ой өрісін деңгейін байқата білді. Сайыстың мақсаты болашақ мамандарда өзіне деген сенімділік қасиеттерін қалыптастыруға бейімдеу, дарында озық болуға тәрбиелеу, дейді ұйымдастырушылар. Бұл межелеген мақсатта орындалған сыңайлы. Қатысушылар интеллектуалды сайыс барысында қоғамға жаңаша қарап, жаңа орта тапқанын айтады. Жастар үшін пайдалы дүние болды. Жалпы біздің Шымкент қаласында 9 жоғары оқу орындарының ішінде жаңадан достар таптық, және де біздің білмегендерді олардан үйрендік. Интеллектуалды сайыс бағытында жастардың әртүрлі бағытта қазақ тілі, математика, логикалық, әлемдік сұрақтар, Қазақстанның сұрақтары, жастардың ойын жүйрік қылатын көптеген пайдалы сұрақтар арқылы, енді тек бір бағытта емес, спорт бағытында да, өнер бағытында, кез келген бағыттарда сұрақтар болды. Іс-шараның негізгі мазмұндылығы ұжым өмірін жариялыққа еркіндікке негіздей отырып, жастарды қоғам мен мемлекетті басқару тетігіне дайындауға бағытталды. Сайыс қорытындысы бойынша Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті бірінші орында, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы екінші орынды иеленді. Ал академик Қуатбеков атындағы Халықтар достығы университетінің командасы үшінші орыннан көрінді. Интеллектуалды сайыс жеңімпаздары Шымкент қаласындағы оқу орындарының арасындағы өзін-өзі басқару жүйесін дамыту жобасына белсене атсалысқан азаматтары марапатталды. Күнту Арынбек, Нұркен Жалбиев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.